Assalamu alaikum, muhtaram millettaşlar. Tatarstanda hem respublikamızda çitte yaşayuşu, halkımız tırmışındağı vakiğalar bilen tanıştırıbızını devam etəbiz. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Bugünkü programmıda. Şəxislər səxifəsində Tatarstandan xalq artisti Şamil Əhmədcanov. Ömrüm boyunca turk kişi buldum. Mağın qayğa su atıran kişi buldum. Mənim üçün mənə bir qatı iləkti deyindi. İjauda uzğan iftar məclislərindən reportaj. Şu azgına bir şey bizden Tatarlar bizimde bir azrak gelişim. Uzi bizden Tatar İjaur şaharında Tatarlar biz 100 münge şaplı yaşay. Şilabil kəsindəki bağıraq tamaktağı mülütüşe Gazizovlar qaylası. Bu bizim Ati ile Ali bu ayındı. Gazizovlar bizden samı tüp. Bu Ati, Ali. Ali biz bizden Maliye. Onun yazmışı Topkır sözü romanlarga tüzeltu kirtken. Abdurrahman Esselamov eserimni kitap itib işlegende min sizin kimyeşlerini tutardım diye. Hem tutkanda. Milletimizin zor baylığı onun şahısları. Onlar Tatarının danın bütün dünyaya tanıtuşular. Sengatibiz, edebiyatibiz, telibiz aşağı halkımız bilen aralaştırışılar. Eyi, kuz üstünde kaş kubuk meşhur abruylu şahıslarımız baytak. Şularının birisi Tatar Jir Sangatı'nın maitri, Tatarstan Respublikası'nın halıq artisti Şamil Əhmədcanov desek dürüst bulur. Uzun bilgenden birli Jir Sangatı'na, onun da en büyük baskışı halıq jirlarına şumğan şahıs ol. Şamil Əhmədcanov'nın tırmış yolu hem icat baskışların bir gələb barlar biz. Қайлы, жырлы, мұңлы, йоқ, оршаның бір сандуғашы ол. Шамил Әхмәджанов татар халық кейлерін шексіз хүрмәт, сұқлану білән башқарушы шәхіз. Милетіміздің юратқан жыршысы. Житмир жиди яшында улгыл харакатта, иште, сахнада. Сәнгать кешеләренә хас булганча лаеклы ялга чыгу турында уйлап та караганы юк. Лаеклы ялга чыкканым юк. Мин һәр вакытта әйтәм, мин әйтәм, туганнан бирле бер ялга чыкканым юк, ял иткәнем юк минем дип. Синап та шулай Казанга 59 елда килеп, аннар заводта эшләп чыктым 3 ел. 16-нчы заводта самолетостроительный завод. Аннар музыкальный училище, музыкальный училище, дан соң туры направлены бирлер дә жаршан бей ансамбльне. 67-нчы елдан бирле шунда менә. 51 ел менә хәзер. Шамил Әхмәджанов Орша районы Курса Пышмак авылы егете. 1941 елның 7 мартында туған. Кішкенеден жыр мың бишігінде тербеліп өсе. Әнісі, опасы жырлары білен. Менің бүтін рухи байлығым шушы сәнғат. Менің кассада суқыр бір тінде байлығым жоқ. Қазан музыкал училищесін тамамлағаш өзінің бүтін ғұмырын, ешеу мәғнәсін Татарстанның жыр һәм бию ансамблі білән бәйлей. 31 ел оның олыштырғысы солисты. Оннан инде мінә 20 ел мұғалим болып ішлей. Өзін бит, үшер поездкі боладыры ансамблді, үшер ойдан 9 ай кетіп бара бит. Әлі оннан қойтқаннан соң, оңадан бір 75 концерт районға шығып кетедірейік. Үйде тұрға да уақыт болмады. Радиоға барырға да уақыт болмады. Яры әлі мен тұрышырақ болғанмын ансамбль солистары орасыннан ең көп язма қалдырған кіші мен екенмін. Бір 150-ден артық бар бір. Профессионал яқтан үсу үшінде жерхан бей ансамблі бек яқшы болды. Менім үшін туған ерт болды. Мен әл бүгінде мен шын көңілден
яратам үземне йортым шикелле. Хатыны Рәзилә ханым белән алар эш бала тәрбияләп үстерә. Билгеле, бала мәшәкатьләре тулайы белән хатыны җилкәсенә төшкәндер. Шаян вакытта шаян була, серьёзный вакытта серьёзный була. Усалланган вакытта усал була. Менә усаллык дигәне юк. Идә вакытта миңа караганда ул баларны күбрәк карый иде. Мин ялкыра кыйрата торганда идем, ә ул иртә тора, төнлә торга да иремме торган кеше иде. Үлгермәсәң ошагыда пешерә. Балалар кичкенә вакытта үлгермәсәң аларның киемнәрен дә юып куя иде ул. Идә вакытта инде аларны юындырып та куя иде. Гастрольләрдәге чыгышларын ыхшатып, моңлы тавышлы җырчыны еш кына башка шәһәрләрдә эшкә дә чакыралар. Тик ул туган ягына, үз милләтенә тугры кала. Мине бер ел буе Мәскәүгә чакырдылар. Мусфилармонияга. Улла хатта әни мәрхүмәкәй, мин үлгәч кенә китәрсең, диде. Аннар Уфага чакырдылар. Уже бер ел лап. Бер ике тапкыр Төркиягә чакырдылар. Акча гына кызыксындырмый бит кешене. Монда шунда туган, үскән, шунда бер бакшам кырткарчыкта, шуннан узып китеп бер аршага барып, арша халкын күреп тә килсәм, бу минем өчен рухи яктан да бу бит мине яңадан бер 5 яшкә яшәртә. Татарстан радиосының алтын фондында аның башкаруында 150 ләп җыр саклана. Татар халык киләрен, Рөстәм Яхин, Захит Хабибуллин әсәрләрен халыкка ирештерүче ул. Ә бүгенге көндә күңелен тырнап торган борчу туган телебез. Җыр яшәгәндә телебез үлмәс ди. Ансамбльгә дә күпме ул турыда кисәтү ясыйм. Чут-чут түгел, шут-шут итеп сайры сандугач дип, мәк-мәкезнак белән түгел дип. Аны чиста башкарырга кирәк. Телдә, аның интонациясы да, бөтен формасы да сакланырга тиеш шуңа күрә. Ана теленең киләчәге турындагы борчуы аны кулына каләм алырган дигән хәүфле теш дип исемләнгән әдәби әсәр язам ди. Гомерем буенча туры кеше булдым. Маңгайга суга торган кеше булдым. Мен аның өчен миңа бик каты эләкте дә инде. Бирешмәдем Аллага шөкер. Ә гаиләсендә ул шаян бабай, кадерле әти. Бу иң кыяшлы кеше. Көн саен мин аны сорыйдырым яңа яңа әкият сөйләргә. Һәм көн саен ул яңа әкият фантазияны включать итеп, яңа әкият сөйләдерә миңа. Ул бит инде минем укытучым. Ул кичкенәдән миңа тавыш куйган кеше һәм аны бик юаш укытучы дип әйтеп булмый. Аңа тагы да урак булгандыр, үз балаңа белем бирү ул бик ол. Һәм бүгенге көнгә кадәр дә ул менә арттан мине бар тотып бармаса да хәзер барыбыр күз алдында тотып киңәшен биреп арттан белмим анда ничек торанда жилен саклап бірақ да бар әйе Шамил Әхмәтҗанов кебек шәхесләр халкыбызның зәугын тәрбияли. Ләйсән Вафина, Татарлар, Казан. Сабырлык һәм сынау айы, изге ай дәвам итә. Мөселманнар уразада. Рамазан Коръан индерелгән ай һәм мөселманнар үзара иң күп аралаша торган ай. Ижау мәсҗидләрендә көн саен ифтар мәҗлесләре уза. Меңнән артык кеше ризыклана. Даими гамәлдәге милләттәшләребез белән җирле хәбәрчеләребез аралашты. Мөселманнар мәчеткә охшам намазын ук огыла башлыйлар. Эшләүчеләргә дә уңай. Рамазан ае гамәлләрен үтәргә иркенләп килә алалар. Ижауның Иман Нуры мәчетендә ифтар мәҗлесләре 10 елдан артык уздырыла. Быел пылау ашларын мәчет ишек алдында зур казаннарда әзерлиләр. Искиткеч тәмле булып пешәдиләр мөселманнар. Биредә көн саен 200 кеше ризыклана. Чыгымнарын мөселманнар үзләре күтәрә. Ифтар көннәрен Рамазанга кергән шуып бүлешәләр. Шәһәрнең азагында без безнең мәчетне без урнашкан. Шуңа күрә җирак булгач монда кешеләр бик күп килмей шул. Шуңа күрә безнең инде әле буш көннәребез бар. Шул әз генә бер шул безне татарлар без инде бик әзрәк килә шул. Үзебезнең татар Ижау шәһәрендә татарларыбыз 100 меңгә чаклы яши.
Ижауда үш мәшетті де исеп қалғанда Бошқалыда ифтарларға бір табын артына мінген артық кіші жиылап. Пшырушыларға, табын құрушыларға, соңынан жүрштұрушыларға жеңілтігіл әлбетті, әмі бірсі де ауырсынмай. Керісінше, шыл рәуішті сауап істиялуларына қуаналарғына. Әнисе ханым Закирова мәктеп жәмәға тұшқанларында Рамазан айында бары бір тапқыр ифтар ұздыра олыларына сүйінген елларыны іске алып, бүгінгісіне мүң шықыр қыла. Мен оны күн сайын алыштырып тұрабыз, күнде бір тілі нәрсе жоқ. Бүтін мен қойған әйберлер, істелдегі әйберлер де алышынып тұра, ашылар да, ұфтар айлар да дегендей. Оғазлерді Рамазан айы тәртіпләрі турында сөйлеп тұралар, хроник ауырлары болғандарға ораза тұтмау тиешілігін ескертелер. Ондайларыны да ифтарға шақырып тұралар. Аңлатабыз, сіздің үстігізге Алла тәлі жүк жүклемеді. Алла тәлі сізге шындай жеңілік берді. Құлланығыз аның білен. Құшқыны тұтарсыз, алайды тұта алмасағыз, Алла тәлі сізге фидия елін ашық қылды. Ана сұрайлар алар, әбіз оразып маға үшін бізге ифтар келерге яраймасын деп сұрайлар. Біз ете біз, ұл чирні кім берді? Алла берді. Алла берген чир Шылабылғаштың сіз келесіз де, бүтінді кісі білен бірге, ауыз ашасыз, біргеліп, намаз оқайсыз, біргеліп, ифтарға күшілік кіресіз залларға. Бірінде де сізге тұйы ұқ, келмегіз, мәгіз деп әйтіп, келесінше келігіз деп әйтіп, жәмеғатта болғыз деп әйтіп, аларға да біз аңнатабыз. Әтенелеріне еріп келіші бағалар да шақты. Жәмек мәшетінде олар үшін бұйыл 20 минутлық Құран оқу дәрістері ұйыштырып жіберділәр. Әйман Нұры мәшетіне Рамазан айында Сарапыл шаһарынан келушілер де бар. Гәрше өздерінде екі ізгі йұрт ішлеп тұрса да. Құран хафизін таңларға келелер. Ораза дауымында олмында ізгі кітапны тулысы білен яңғырата. Рамазан айы ердем айы да тарауихтан соң жәйелелеріні, айрыша үлкен ештегілеріні машинада болғандар отыртып алып қайтып кете. Әмі кіші көп болу сәбілі, барысына да анды жай тиме әлбетті. Шыңа да иға қойтып оқуына қолай көрішілер бар. Дәруаққа ұзған күл жүрдік. Бұл енді автобусға жетішмейбіз деп, намаз оқаға қайтабыз да, иді оқиыбыз. Мүфтиет ауыл бісті мүсілмандарында қойғырта Рамазан ой алдыннан имамларыны жия. Олар ұша орынлардағы мәшітлерге хүрмәлер жібере. Ифтарлар ұздыра қалсалар, ердемді әйтелер. Ижылдан Фәнзіле Зейдзинова Татарлар тапшыруы. Милләттәшләребез тормышына бағышланған татарлар тапшыруын қарайсыз. Программа біздің екінші үлішінде. Шиләб өлкәсіндегі бағарақ тамақтағы мүлітуші ғазизовлар ғайласы. Бұл біздің әке де әлей бұлай енді. Ғазизовлар біздің самай түп. Бұл әке әлей. Әлей біз біздің мәлия. Оның ғазмышы тапқыр сөзі романларға түзету кірткен. Абдрахман әссәләмов әсәрімні китап етіп ішлегенде мен сіздің кеңесшілеріңіз тұтармын дейді. Һәм тұтқанда. Халқыбыз қайдағына яшәсе де, ғұрыф ғадәтлеріні, тілібізіні, жер мұңнарыбызыны сақларға тырыша. Шул уақыттағына ол татар боларақ сақланып қала, һәм келешекте де милләт болып яши. Урал түбәгіндегі шундай милләттәшләребез білән біздің хәбәршілеребез һәрдайым таныштырып тұралар. Бүгін Шиләб өлкәсіндегі бағарақ тамақта ғұмыр итуші ғазизовлар ғайләсі білән ұшырашырбыз. Ғазизовлар ғайләсінің Шиләб өлкәсі бәғәрәк тамақ ауылында һәр йылларда жиылуы күркәм традицияға үрелді. Әтиләре Мижуар Ғазизовны күрер үшін қунақлар Екатеринбург, Каменск-Уральск, Шиләбі шәһәрләрінен үп келе. Әнейбіз Малия арабыздан кеткенге 3 йыл инде диялар. Бұл біздің әке де әлей бұлай енді. Ғазизовлар біздің самай түп. Бұл әке әлей. Әнейбіз біздің Малия. Мижуар Ғазизовқа 82, Бүйік Отан соғышы башланғанда оңа не бары 5 еш болған. Әтесі 1942 елда хабарсыз юалған. Әнесі 3 боласын елғызы ояққа бастыра. Ол әні тұрлай. Оның тұрды айты ғол. Ас болды, ас, елің ас болды, құлмады бірімелі. От тірі қалдық. Әне ене сыйыр асыра, сыйыр білен тұрды, сыйыр асатты. Ауыр бақытлар көп болды, бек. Жегелі бек әз болды ана, суыннан ғана. Ауыр ауырмай. Онда бірімеде ғайырт бір болмады. Мұна қырық, екен сәйілік бұқы қарымдар, екен қарымдар ұшқырғанда
Қағаз жоқ, қалам жоқ, бір неме де жоқ, бір неме де жоқ, бір. Мына қазірде бұл машина мешкелер бар ма мазы? Ондай болса, дегенде дәптер ішіліп қалар еді. Жоқ. Бір қағаз тапсақ, соңа жазамыз, екі ақылап сұнан тақым. Мына өзім де танымайын. Межуараға сөзлерінше, соғыштан соңғы жылдарда отлар жетмейді. Қырларда өгізлер жегіп ішлерге тұр келген. Ғұмыры бойы жең сызғанып, бүтін өлкеге тонылған комбайнер механизатор болып ішлеген ол. Екі ұлы, үш қызы сөзлерінше, іштен қойтып кірмейді. Бүтін балалар даларын ішке өрінгендер енді. Көп етіп мал асырадылар, бақшалықман болдылар, бәрін көстірділер кешір. Әлі дәлі бізіне әтей, қоуып берікті, мұна бізімді құрада бізің 50 соты бақшамыз бар. Біз аны жартысыңын отыртамыз бетсек дейінді, бізіне әтей тергеп кіші күлер отырттығыз, бұтын әрсәрін өстірігіз дейінді, бізіне шолай. Бізді енді өзі біз қазір марс, мұна ептәшімірін өзі не болған біз, қартынай қартай болған біз енді. Бізді қазір шол нейлік қуа біз, үйренген біз, көбіті бұтын әрсәрін өстірірге, баларын ішке өретірге. Мұна шолды бізің тұрыш, ішке өренген ғайлә енді. Еш шақларда туған негізінен бәхіт ізләп кеткен ғазизовлар қазірінде зұр қалаларда яшейлер. Лайықлы елларға шыққаннан сың қуан туған яққа тарта башлаған. Туған жер тарта. Жиребе қойттығынан сұң ауылға қойттығынды мұна үй сұтты салдық үйді. Әй салған біз бар үй бар. Өзі біздің. Дедушка қабаттында үй салған біз бір нейді дұварда тәшейбіз. Дедушка білін. А татар тілін ұмытмадыңыз, да? Жоқ, жоқ. Жүрідігіз жүрідігіз? Жоқ, ұмытмадық. Біздің балалар да шелеші. Бүгін Межуар абай 9 ұнықның дәуетесі, 13 ұнықшықның йоратқан бабасы. Балаларының барысы да халқыбыздың елалары ғырыв ғадетлері бойынша тәрбиелене. Ғазизовлар ұлыларыны ұлы, кішілеріні кіші етіп яшилер, сәлемет яшауре үшін олып баралар. Біргелешіп бейремнер өткерелер, қунақтан қунаққа ерейлер, халқыбыздың йоратқан жерларын башқарып, бәхітте, шатлықта яшилер. Роза Диатулина, Әлфия Ғабдушева, Татарлар, Шилебе өлкәсі. Бізге бәхітлі тұрмыш бөлек еткен. Ғымыры бойы қиырсытылған үлкендеріміз байтақ. Тек оларының рухы сынмаған, ғазапларыны кешіп, өз сөздерін жеткіру, тыныш қана мақсатларына ерішу уақытын күтіп алғандар олар. Бүгін енді оларға қараш башқа, яшау шартлары да яқшы. Татарстан Республикасы Балташ районы Түбәнкіне ауылында 10-шы дистесін уақлаушы, Бүйік Отан соғышы ветераны Тәскир апа Ғалимуллина турында сөйлей башлаған еді енді. Оның жазмышы тапқыр сөзі романларға түзету кірткен. Ләйсәне Садырдинова аның ғайләсі білән яңа үртінда да болып қайтты. Біз Балташ районына Түбәнкіне ауылында әмінәнләк Бүйік Отан соғышы ветеранына бүләк етілген үртті. Олар енді бізіні күтәлі. Біздің районына бүгінгі күнді, әзірек статистикада айтып кетейін енді, 14 Бүйік Отан соғыш ветераны яши. Бұның үшісі қатын-қыз. Бүгін біз қонақта Тәскир апайды. Тәскир апай ол ескертмелі өзіне қората тұрған, тыңлата тұрған бүтін кішіні кіші. Біз оның білен бек ғұрланамыз. Бүгінгі күнде біз айта аламыз, біздің үлкендер қазір құрметте яшейлер. Тәскир апай кім білен яши бүгін? Тәскир апай ұлы Фәнис абай білен яши бүгінгі күнде. Рахматлымын, әтия неге мына сондай тәрбие көрсетіп, біздің өстіргендер үшін міне. Хамда біз енді бик бақытлы шушындай әни әти біздің фронтовикларында. Әйе, Тәскир апа білән біз соғыш фажиғасы хақында ұзақ сөйләштік. Дәвам етек әлі. Жиңу күнін ол Варшава шәһәре янында қарсы алған. Элемтәшілерінің шол бақыты бит енді. Соғыш біткенде де ең башталары ішіткен енді зор бақытыне қайтып түштік ауызға. Хай жаным, барыбір шол кемсітілу, қағылу, соғылу, барыбір шол халық дұшманы баласы, 61-ші жылы әтені азат жеткізіне тұрғас, тұраша тұрғас, текшіре тұрғас. Әтенің бір ғайбы болмаған, шағы орқасында кеткен. Қарадуған ол вақытта Мәғариф қалқызынан үш хұжалықны байлар деп шығарғанлар. Ә оның әтесі олар батырақ тұтмаған, демек байларға сон алмайлар деп оларыны кере алған. Міне шул ғамәлі халық дұшманы болуға сәбәп. Тәскир апаның өзі көргеннәрін тіркеп язып баратырған ғадәті бола. Әти азат болғаш, бұлай деп қойған мен енді.
мақтаулар да болды, хурлаулар да. Нохақлары болды көбірек. Рәхмет енді сені, рәхмет енді. Кімсін сен де, түздің сен еретін. Әкөресілері олда болған аның. Әй өзмыш үртегендей, бәқітлі мезгілләр білен де көңілін өстірген. Міне, ерін торында да әйтіп алыңды. Ерін, 42-ші елінің кетті. Ғалимуллин Шарифулла Набалтач энциклопедия кітабында да кірген ол. 42-ші елінің солдатқа алғанлар. Ол ауылына 48-ші елдағына қойта. Тауза қызын көзлейді башлай. Біздің Таузарда клуб жоқ еді. Біз клубқа мінәдірек мұнда. Концертлар келгенде шыраштық біз оның біле. Шоңынан мұнда келгес 5 малайым болды. 5 малайымнан 2 малайым ғафат, 3 малайым солдат. Біз 2 біз солдат. Біздің үйде 5 солдат тұрдық біз. Бүтінісі 17 ел санап кетсек. Шушылай тұрып, ешеп тұрдық. Солдатлар, малайларым өлді. Міне бұл мажақ малайым, соңғы малай, 3 жылда 2 ай қызмет етті. Олар Вьетнамға жүргендер. Ол 46 жасында, шушында 30-ға қайтқан, башым ауыртып тұрады, бұл да уафат болды. Міне оның шушылай тұрып, уафат болғаш, мен әлі ұзған, үшінші ел, ұзған ел жазып қойдым. Айрат ұлым сені дауаларға дарулар табылмады. Өте ойлар, өте еллар, тек соғыш басылмады дейді. Ол қасырет бір өте, соғыш өтмей ол. Сөзлер бек тәсірлі бет сөзлер. Әйе, шол тәсірлі сөзлер мә әлі бейтараф болмау, бейік татар язушыларының романларына түзетмелер күртуге де сәбәп болған. Біздің тәскері апай іс кеткіш шәхіз. Оның біле сөйләшкеннен соң өзіңнің бұ дүниада әдебиятта ниһәтле артта барғаныңны шамалыйсың. Чөнки ул күп язучылар белән хат алышкан кеше, аларны күреп белгән кеше. Мені біліп оқызы қыз еш, мәктәптә дә оқыды. Ие, біз мәктәптә, менә дөрес әйтә, мәктәптә үк аларның үрнәгендә тәрбияләндек без. Шушы мәктәптә кенә мәктәбендә оқыдык. Ул безнең легендар шәхесебез. Инде Тәскирә апаның кемнәрнең романнарына төзәтмә керткәнен белергә вакыт җитте. Нинди китап бу? Нәрсә белән истәлекле бу китап сезгә? Ул Ахшешәкләр романын Габдрахман Әссәләмов Казанлыларына язып чыкты. Бик тәматур роман. Бик тәматур искиткес. Но кайбер җирләр фәлсе Гөлшәһидә Сәхибҗамал аппайга килә бит. Теге Әбүзәр бабайлардан киткәс. Сәхип Жамал әбидә, шыпта ишек, шыпта ишектен мұншалалары асылынып тұра, шоу ишеккә барып керә, Гөлшәһидә дип язған Габдрахман аға. Шоннан тағы берсендә Мансурның теге хатын өлгәс, қыз баласы біле, Гөлшәһидә біле, олар пароходқа отырып кетәләр, бетейме? Шонда пароходқа отырғаны Габдрахман аға, мені рушмәлі сен, бұлар ұшырақлы рөште ұшыраған жолаушылар кебек бет дедім. Сен оларға, я Мансурына, я Гүлшәһидәгә, бір сөз әйттірсең болмас мекен. Анан Габдрахман аға, ауылда қазір шыпта ішікле үйлер жоқ. Мұншалалар асылынып тұрмай, ешікке шыпта қоймайлар, кілеуін қоқиялар, тағы нәрсе қоялар деп яздым. Сіз бек зұр кеңесілер берген сіз меңа, бек зұр ғибіретлер алдым сіздің қатығыздан деген. Әсәрімні китап етіп үшілегенде мен сіздің кеңесілеріні тұтармын деген. Хәм тұтқанда Дермантин біле, яки Кілінкі біле, тұшылылар қазір ішікіне деген ем, оларында язған, қойған. Оннан соң, тігі пароходқа отырып кеткен, Мансур тігі қызға айте. Қызым, біз сеңа итте шалып қайтап зәрейін мәгіл шәрейді деп,
Гүлшәдеге, Гүлшәдеге мөрәҗәгать итә. Менә мин шуларны сез әйткәнсә үзгәртеп яздым дигән. Но аны хаты да бар, юқырыгыз мин аны музейга бердем. Ә менә вакыт тор булмаса, бу әңгәмәне без тагын да дәвам итәр идек әле. Ой, син вакыт. Бик тә яратам инде мин шул китаплар окырга бик яратам. Теге 90 команда бит хәзер кыз. Ләсәна Садырдинова, татарлар Түбән Кенә авылы, Балташ районы. Безгә язсын җыр язмышы булып, моң язмышы булып яшәргә. Көннәребез имин аяз, тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Иртәгә кабат очрашырбыз. Сау булыгыз.